Сайлау таңдауға мүмкіндік, дамуға бағыт. Кеш жарық құрметті көрермен, тікелей эфирде анығын айтқанда оның жүргізушісі мен Олжас Беркінбаев. Жаңа ғана сөзімді айтып өткендей, біз бүгін сайлау тақырыбын талқыламақпыз. Өйткені күні кеше ел президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев мырза Қазақстан халқына арнаған үндеуін жариялады. Үндеуде 9 маусымда өтетін сайлау сөз болды. Кешеден бері ел халқының назарын аударған тақырыпты талқыламаққа ұйғардық. Сонымен бүгін біздің студиямызда қонақта белгілі мемлекет және қоғам қайраткері Әділ Құрманжанұлы Ахметов және де Қазақстан президенті жанындағы стратегиялық зерттеулер институтының бөлім басшысының орынбасары Алмас Арзықұлов. Құрметті қонақтар, студиямызға қош келіпсіздер. Әділ Құрманжанұлы, бірінші сауал өзіңізге. Бүгін елбасы тұңғыш президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Нұр Отан партиясының саяси кеңесін өткізді және де кеше ел президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы сайлау туралы үндеуін жариялады. Осыған қатысты сіздің пікіріңізді білсек дейміз. Және де енді батыс елдерінде қаншама жыл елші болдыңыз. Жалпы батыстық басылымдар осы Қазақстандағы сайлау туралы не жазып жатыр? Рахмет. Кешеден бері елімізде үлкен саяси құбылыс орын алып жатыр деп айтуымыз керек. Бұл саяси құбылыс. Өткен айдың 19 күні сағат 19-да 19 минут үндеуін жариялап, Қазақстанның тұңғыш президенті өзінің лауазымын тапсыратын жариялаған есімізде. Сол кезде айтып еді ғой, келесі президенттік лауазымға өте лайықты адам Қасым-Жомарт Кемелұлы деп. Мінекей кеше Қасым-Жомарт Кемелұлы кезектен тыс парламент сайлауын өткізуді жария етті. Мен өте дұрыс қабылдадым, өйткені біз мынау әлеуметтік желінде қарап отырамыз, әртүрлі пікірлер айтылып жатады. Әрине, президент өз билігін бейбіт жолмен, конституциялық жолмен Қасым-Жомарт Кемелұлына тапсырғанмен, мынау сайлаудың орны ерекше. Өйткені жаңа алып қашпа сөздердің бәріне нүкте қойылады. Уақытша президент екен, екі-үшті әңгімелер бар деген сияқты әңгімелердің бәрі. Әділ Құрманжанұлы, сөзіңізді бөлейін. Жаңа саяси құбылыс деп қалдыңыз. Бұл саяси құбылыс биліктің транзитінің бейбіт түрде ауысқаны ма, жоқ әлде ел президентінің сайлау туралы жарияланғаны ма? Неге саяси құбылыс? Биліктің бейбіт түрде ауысқаны, заң конституциялық жолмен ауысқаны, бұл саяси құбылыс. Бұл ТМД елдерінде бірен сарандарында болмаса, мұндай құбылыс болған жоқ. Бұл тек қана Қазақстанның болашақ президенттері үшін үлгі емес, көршілерге де үлгі. Бүкіл әлемге үлгі деп айтуымыз керек. Өйткені көп елдерде билік бейбіт жолмен өтпейді. Жаңжалдар, шиеленістер, тіпті соғысып жатқан жағдайларды көзіміз көріп отыр. Сондықтан бұл ұсыныстың жаңағы осылай болған өте дұрыс. Ал енді шетелдік ақпараттар не деп атқанына келетін болсақ, өткенде президент, жаңағы тұңғыш президент үндеуін жасағанда, күллі әлемнің басты басылымдары, мысалы үшін Ұлыбританияның Financial Times дейтін керемет басылымы бар. Жаңағы Америка Құрама Штаттарының Wall Street Journal дегені бар. Мынау оза дамыған елдердің бірі Германияның да керемет газеттері бар. Бүгін ғана біз байқап отырмыз, Германияның Бундестаг, яғни парламентінің бір депутаты, осы жаңағы кезектен тыс сайлау жөнінде өте түйінді әңгіме айтты. Бұл демократиялық жолдың, демократиялық үрдістің белең алғанын байқатады деп. Ал енді Wall Street Journal, Financial Times'дар да бұны жазып жатыр, бірақ кім болатына сәуейлік жасамайды, бірақ бейбіт жолмен өтетініне іс басындағы президенттің сенімді үндеуін бәрі баса айтып жатыр. Демократиялық жолмен, тазалықпен өтеді деген уәде. Уәде сияқты ғой енді, уәде. Ол өткені оны бекер айтып отырған жоқ. Іс басындағы төраға өте салмақты да салиқалы тұлға. Еліміздің ішкі сыртқы саясатын бес саусақтай білетін, тұңғыш президенттің қасында қызмет жасаған, сол президенттің бастаған ұлағатты бағдарламаларын жалғастыруға, іске асыруға бел шешіп кірісуге дайын екенін көрсетті. Мен айтар едім, бұл сайлауда осындай тұлғалар ғана жеңіске жетеді. Сізді түсіндік. Алмас мырза,
қандай пікірдесіз? Аға қосыламын. Мынау құбылыс болғанда, құбылыс болды деп еттіңіз. Иә, енді алдымен жаңағы елбасының өз өкілеттілігін заңдық, ата заңымызда конституция тәртіп бойынша жазылған жаңағы екінші сенат төрағасы болып сол кісіге тапсырды. Бұл жаңағы заңды түрде көптеген мемлекеттерге де болған жоқ. Көбінде жаңағы жақыны тағы болып бұл жерде жаңағы заңға сәйкес сенаттың төрағасы келді билікке. Енді мынау сайлауды не себепті алдын ала сайлау өткізді деген келген болсақ, бұның үшін уақыттық жағда бар. Өйткені елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың уақыты келесі жылы сәуірде бітетін еді. Ал конституция бойынша сайлау желтоқсанда болу керек. Екі ортада 8 айдай уақыт бізде түсініксіз жағдай болады. Елде былайша айтқанда елбасы сайланған, президент болмай қалды. Соны ескере отырып, алдын ала сайлау өткізіп жатырмыз. Бұл бір. Екіншіден, президенттің өз күшіне сенімі, бір шетінен тыныштықты қалауы, жаңағы айтқандай әлеуметтік желілер болсын, сарапшылардың арасында болсын, көптеген әңгімелер болды. Кім президент болады, қандай жолмен келеді, жаңағы уақытша ма, жоқ әлде тағайындалған президент, жаңағы сайлаумен өткен президенттен көп әңгімелер болды. Осылардың бәрінің жаңағы әңгімені тоқтату үшін осы сайлау өткізіп отырмыз. Осы сайлауды өткізу арқылы біз өзіміздің ішкі саясатымызбен қатар сыртқы саясатты да түгендейміз. Өйткені көптеген шет мемлекеттер біздегі жағдайға қарайды, жаңағы қалай дамып жатыр, билік қалай әсер етеді. Алмас мырза, сөзіңізді бөле кетейін. Жаңа сіз білуімше осы ішкі саясаттың маманысыз. Жалпы енді біздегі ішкі электораттың қатысу белсенділігі қандай болмақ осы жерде? Білуімше Астана мен Алматы жалпы өте көп. Қандай аймақтар белсенді сайлауға? Жалпы енді сайлау алды жұмыстар қалай жүрмек? 60 күн қалды ғой, жаңылмасақ, сайлауға дейін. Бүгін орталық сайлау комиссиясы өзі брифинг өткізіп, сайлаудың басталғанын ресми жариялады. Жаңағы көптеген каналдардан көрсетіп жатыр. Әрине бізде сайлау әртүрлі болады. Енді парламенттік сайлау болады, президенттік сайлау. Мынау осы тәуелсіз жылдарындағы ең бір айтып өтер нәрсе, бізде президенттік сайлау басқа сайлауларға қарағанда өте белсенді өтеді. Неге? Қатысуы. Енді парламенттік сайлауда бұл көбінесе партиялық жақтан болады. Мысалы, партиялар өз өкілдерін сайлайды, өкілетті кандидаттарын. Бұл жерде президент барлық мемлекеттің негізгі адамы. Президент ол жол бастаушы. Сондықтан да барлық Қазақстанның азаматтары осы бір елдің дамуын, елдің болашағын болашағына негіз болатын тұлғаны сайлау өте маңызды деп есептейді. Сондықтан бұған барынша мүмкіндігінше жақсы қатысады. Әрине, Астана мен Алматының белсенді қатысуы ол енді саяси орталықтар болғандықтан, Астана саяси орталық, Алматы мәдени орталық, ол заңды нәрсе. Сонымен қатар көптеген облыс орталықтарында халықтың белсенділігі жоғары. Әсіресе тағы қайталап айтамын, президенттік сайлауға халық жақсы белсенді қатысады. Осыдан кейін жаңа байқауымша екі нәрсе туындап отыр. Бағдарламаның алдында оқып қалдым. Әр президенттікке кандидаттың сайлауалды кампаниясына мемлекет есебінен 7,5 миллионға жоқ қаржы бөлінеді дейді. Осы туралы сіздің пікіріңізді білсек. Және екінші сауал, президент сайлауынан кейін парламент сайлауы бола ма, болмай ма деген. Және де қандай саяси ауыс түйістері болады 9 маусымнан кейін деген көптеген ойлар бар екен. Осыған қатысты не айтасыз? Өйткені сіздер айтып қалдыңыздар әлеуметтік желілер деп. Енді әлеуметтік желілердегі түрлі мысалы жазуларды оқисыз дегендей. Мемлекеттен әрбір үміткерге қаржы бөлінеді. Өйткені біздің ата заңымызда жазылған жаңағы үміткердің сайлау қорына шетелдік тұлғалардың, шетелдік ұйымдардың қаржы бөліну болмайды. Сол себепті олардың жаңағы шығындары, қаржылық шығындары мемлекеттің тарапынан бөлінеді. Ол жаңағы осындай бақтағы қағаз жүзіндегі бақта болсын, электронды бақта болсын, немесе телевидение, радиода, соның бәрі қайсына бөлінеді, әрқайсына теңдей дәрежеде бөлінеді. Мынау кандидат жаңағы беделі жоғарыда болған көп бермейді, барлығына бірдей көлемде қаржы бөлініп, олардың өзін-өзі бағдарламасын таныстыру, идеясын көрсету мүмкіндігіне жағдай жасайды.
қаржы соған жұмсалады. Ал енді президенттік сайлаудан кейінгі парламент сайлауы болады деген, парламенттің сайлауы болатын алдын ала ешқандай әзірше саяси қажеттілік жоқ. Құдай бұйырса өзінің уақытымен келесі жылдар болады деп ойлаймын. Ал енді ауыс-түйіс ол сайлауға байланысты емес, бір шетінен, өйткені елбасы өзінің өкілеттігін қалдырғаннан кейін жаңа президент өзінің көзқарасына қарай мемлекеттің қызметті, мемлекеттік жағдайды реттеуге байланысты өз қажет деген адамдарды қояды. Сондықтан да ол арасында ауыс-түйіс болуы ол заң нәрсе. Бірақ енді бүкіл жаңағы министрлер кабинетін таратып жіберіп, орнына басқасын қою деген ешқандай қажеттілік жоқ оған. Өзі дұрыс айтасыз, меніңше қазір сәуегейлік жасаудың қажеті жоқ. Иә. Ал енді мына сайлаудың тағы бір екінші саяси астары бар. Президент өз билігін ұсынды, конституциялық жолмен президент, іс басындағы президент қазір жұмысын атқарып жатыр. Бұл бір. Екінші жағы, егер сайлау өтетін болса, іс басындағы президент өзінің, менің ойымша, осы кісі өтеді, өйткені бүкіл халықтың мандатын алады. Көрдіңіз бе? Ал заң жүзінде ол бір жағы, ал бүкіл халықтың тікелей қолдауына ие болатын болса, сөзі нық болады, шешімдері нық болады, халықтың арасында артық әңгіме болмайды, жаңағы бағдарламалардың бәрі өзінің жөн-жөнмен іске асады. Содан кейін екінші жағы бар. Біздің ел инвестиция тартудан өте алда келе жатқан Орта Азиядағы үлкен мемлекетпіз ғой. Қазір мынандай екіұдай жағдайда не болады, кім болады деген жағдайда инвесторлардың төбе шашы тік тұруы да мүмкін. Сондықтан мына сайлау тез өтіп, билік орнықса, олар да жаңағы ары қарай жақсы жұмыстарын ары қарай атқаруға көңілдер жайланады дейсіз бе? Иә, көңілдер жайланады. Сондықтан бұның сондай жағы да бар. Ал ол бізге өте маңызды. Өте маңызды. Әділ Құрманжанұлы, сосын байқауымызша, оқуымызша, сіз мына Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы болсын, түрлі сала бойынша бақылаушы мәртебесінде көп елдерде жұмыс жасадыңыз. Жалпы енді осы сайлауда шетелдік бақылаушылар қалай болмақ? Ол міндетті түрде. Мысалы үшін Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының белсенді мүшесіміз ғой біздің мемлекет. Осыдан бұрын талай сайлауға мен өзім қатыстым, бақылаушы болып бардым. Обама президент боларда да Америка құрама штаттарына байқаушы болып бардық. Басқа мемлекеттерге де, Ұлыбританияға да осындай парламент сайлауына қатыстық, бақылаушы болып. Ал бізге де олардың келетінінде ешқандай күмән жоқ. Ал енді бұрын, мысалы үшін Қазақстанға сын айтылатын болса, енді кемшіліксіз ел болмайды ғой. Бірен-саран кемшіліктер болған да шығар. Қазір олар біздің көз тігіп отыр, қарап отыр. Қазір барлығы демократиялық жолмен, бейбіт жолмен өтіп жатқанына өте үлкен баға беріп жатыр. Жаңағы Financial Times'да, Wall Street Journal'да, жаңағы Guardian газеті болсын, басқа Ресейдің жаңа үлкен қолдауы болады. Бүгін мен телевизордан көзім шалып қалды. Ресей үлкен қолдау көрсететін анық сыртқы істер министрі Лавровтың аузымен айтылды. Сондықтан біз демократиялық, естеріңізде болса, тұңғыш президент айтып еді ғой, ең алдымен экономика, содан кейін саясат. Қазір экономика жолға қойылған кезде демократиялық үрдістер белең алады. Ол жаңағы өзінің жаңағы үлкен жолдарға бастайтын үрдіспен ары қарай дами береді. Демократиялық үрдістер Қазақстанда өз орнын табады келешекте. Бұған ешқандай күмән жоқ. Бақылаушылар амандық болса көреміз, келеді. Бәрінің көзі жетеді, өйткені іс басындағы президент уәде берді ғой, кепілдік берді ғой. Өте мөлдір, таза, демократиялық жолмен өтеді деп. Түсіндік. Құрметті бүгін қонақтар, бізге берілген бағдарламаның да уақыты өз мәресіне таяп келе жатыр. Енді сіздерге ортақ сауал, бүгінгі жүргізуші сұрай алмаған немесе өздеріңіздің айта алмаған ой-пікірлеріңіз бар ма? Соны айтсаңыздар, біздің де бір аз ғана уақытымыз қалған секілді. Айта ғой. Енді айтылмаған әңгіме жоқ қой. Бүгін Қазақстан Халық Ассамблеясының кеңейтілген отырысы өтті. Ұлттық кітапханада бүкіл этнос өкілдерінің басшылары қатысты,
ғылыми сараптамалық кеңестің мүшелері қатысты. Көптеген сөздер айтылды. Бәрі бір ауыздан мәлімдеме қабылдады. Өйткені осы іс басындағы президенттің мынандай шешімі құптарлық, елге тиіштік керек, әлеуметтік экономикалық мәселелердің барлығы іске асу үшін, тұрақты іске асу үшін осындай шараның өткені өте құптарлық деген бір ауыз, бір жағадан бас шығарып, бір жағынан қол шығарды. Сондықтан айтылмаса сөз жетім дейді, сондықтан да мен сол жетім қалмасын деп айтып отырмын. Түсінікті. Алмас мырза, сіз не айтасыз? Мен айтайын деген қоғамда болып жатқан кейбір мәселе, сұрақтар. Жаңағы уақыттың тығыздығы, үлгермей қалдық, жаңағы үміткеріміз дайын емес деген сияқты сөздер болады да. Мен соны айтайын деген, Қазақстандағы бірінші адам, президентке ең бірінші тұлғаның орнына отыратын адам, ол сайлаудың алдында жұмыс істемеу керек. Сайлауға 2 ай қапты, осы кезде жұмыс істейік деген адам президент болмайды. Президент болатын адам ол барлық уақытында, барлық кезде елге өнеге болатын, елдің басшысы болатын адам, жаңағы барлық кезде жұмыс істеу, күнде жұмыс істеу, өзін көрсету керек, таныту керек барлық жағынан. Сонда ғана ол жаңағыдай алып қашты әңгімелер болмайды, дайын болмадық деген. Халық танитын адам болу керек. Солай жатырмын. Барлық кезде жұмыс істеу керек. Ал енді сіздерге ортақ сауал, кейбір елдерде халық танитын адам деп өнер адамдар түсіп жатыр осы сайлауға. Не айтасыздар? Енді Украинада еске алып отырсың ғой, кезінде Рейганда актер болған, ол өтті ғой. Ал мына сайлауда не Тимошенко, не жаңағы Зеленский өтіп кетуі әбден мүмкін. Мен Алмас мырза сөзінен сұрадым да, бұл кісі айтады ғой, сайлауға қалғанда емес, үнемі жұмыс жасау керек деп. Енді өнер адамдары ол түсінікті ғой, сондықтан сұраған сауал. Танымал болғандықтан ба деген мәселе ме? Бұл жерде енді дәл Украинаға келсек, олардың жағдайы сондай болды. Алдарында майдан болды, одан кейінгі жаңа саяси даму осы ғана. Ол қозғап келген жоқ мен. Сіздің сөзіңіз бізге көңілден шыққанда, үнемі ел үшін жұмыс жасау керек. Ел үшін жұмыс істеу керек. Сайлауға 2 ай қалды, 60 қалды емес. Алсын, түгел барлық уақытта жұмыс істеу керек. Ли Куан Юның бір сөзі бар сайлауға байланысты. Қандай? Америкада дейді, жаңағы кейбір әлжуаз саясаткерлерде үлкен лауазымға тағайындалып кетеді. Бұған телеканалдар кінәлі дейді. Асыра сілтеп, мақтап, жаңағы елдің басын қатырып жібереді, сондай адамдар да өтіп кетеді. Бізге ол жарамайды дейді. Жалғастырамыз, сөз бөліп сіздің. Бұл жерде айтайын деген жаңағы танымал болған енді, сіз айтқандай жаңағы телевизорден күнде жарқырап көріну емес, жұмыс істеу ол өзінің нақты жұмысымен халық көретіндей, жай ғана жаңағы мақтану емес бұл жерде. Өзінің енді бір күн телевизорда көрумен емес, жаңағы келесі мысалы 4 жылдық сайлау болса, 4 жыл сайлау кезінде жұмыс істеу керек, 2 айда емес. Барлық кезде өзін жаңағы қажетті болатын тұлға ретінде көрсетсе, мәселе адамның мамандығында емес. Телеканал өз бетімен мақтамайды ғой, оның ар жағында тұрған мақтататындар бар ғой. Солар пиарды көбірек жүргізіп, жаңағы әлжуаз тұлғалардың билікке өтіп кететін жағдайлары болады дегенде, жаңағы кім сынап тұр, Ли Куан Ю. Сондықтан халық өзінің бағасын беру керек. Халық біліп отыру керек. Танымал болу керек. Парасаты биік болу керек. Ақылы асқан болу керек. Абыз болу керек, тұлға болу керек. Түсінікті. Енді құрметті қонақтар, біз осымен өзіміздің бағдарламамызды аяқтаймыз. Бүгін уақыт бөліп тікелей эфирде қонақ болғандарыңызға рахмет. Құрметті көрермен, анығын айтқанда хабары тікелей эфирдегі кезекті шығарылымын осымен аяқтайды. Біз бүгін Қазақстандағы сайлау тақырыбын талқыладық. Студиямызда қонақта белгілі мемлекет және қоғам қайраткері Әділ Ахметов және де Қазақстан президент жанындағы стратегиялық зерттеулер институтының бөлім басшысының орынбасары Алмас Арзықұлов болды. Сәрсенбінің сәтінде жемісті күндерде жүздескенше. Рахмет.